Так, ол не, ол қандай жануар мынау? Ол қандай жануар? Ит. Ит? А, не істейді ана кнопканы басса, сөйлей ма? Сөйлейді. Бұл жерде қазақша, орысша жазылып тұрады. А, қандай, не деп жазылып тұр? Мына жақта қол, рука. Мына жерден құлақ, ухо. А, басса, сол сөйлейді, иә, соны? Иә. Мына жерде қарын, животник, аяқ, нога. А, бәрекелді. А, Ақмош не істеп жатыр, Ақмош? Ойнап жатыр. Қандай ойыншықпен ойнап жатыр бұл? Машиналар. Там мынандай сказкалар. Мәссаған, керемет! Ух ты, тартылады екен, ә? Иә. Аха. Бұл кітап, иә, демек? Кешегі жігіт ойнаса. Нұржігіт, сен де ойна, қосыл. Аха. Ух ты! Ву, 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 мәссаған! Ву. Қараңдар, тағы не бар екен ода. Ух ты, не ол бұл? Ойыншық осындай. Аха. Не істейді? Лабиринт па, білмеймін, не істейді. Аха. Керемет, қызық екен. О, Ақмош деген мына жақта він-віндермен ойнап жатыр екен. Мінекей, Ақмош, қара. Ву, дж. Вум, вин. Ал, Айзере, тағы қандай ойыншықтар бар ананың ішінде? Кәнекей, көрейік. Тағы қандай машиналар бар Ух кішкентай. ты, машина. Пожарный. Ох, Ақмош алып кетті ғой ол машиналарды. Ух ты. Тағы Мәссаған. поли бар. Аха. Ақмош, мына қара. Міне машина. Мә. Вум. Мынандай немен, человек өрмекші адаммен не. Көлік, иә, машина, иә? Ух ты, мә, Ақмош алып кетті ана. Машина десе, бірден алып кетеді екен бұл. Мә, не істейсің бұл көп машиналарды? Жарыстырайын деп жатсың ба, Ақмо? Мәссаған. Мә, мынау деген Капитан Американың машинасы ғой. Иә. Тағы қандай машина? Мынандай машина бар, сап сары. Аха, КамАЗ, иә? Сары. КамАЗ. Тағы не бар? Бүйтіп ашылады, жабылады. Тағы көп өрмекші адамның тағы машинасы бар. Ана жақта деген, мына жерде адам болды ғой, иә? Мына жерде адам. Иә, адам бұл видео. Ал, жарыстырайық, Ақмош. Жарыстырайық, кәнекей. Ву дейік бәрін. Ву, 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 ву. О, Нұржігіт, абайла, құлап кетесің. Кәнекей. Ву. Жасыл машина жеңді. Жасыл машина. Тағы не бар екен? Айзере? Аяғым. Мәссаған. Енді конструкторлар қылған сияқты, иә? Анау кіп кішкентай машина шықты ғой. Бұл қызыл машина. Аха, бұл да Спайдермендікі ма? Иә. Өйткені мына жерде Мынау не, мынау не, божья коробка ма? А, мына жерде суреттер шығады екен неше түрлі. Иә. А, батарейкасы бар. Істемейді бірақ. Ақмо, тағы қандай ойыншықтар бар? Көрсетші Мынандай кәні. ойыншығы бар екен. Бірақ оның асты сынып қалған. Тағы оның ода құрастырмақтары бар. Сосын мынандай, білмеймін, бұл не екен. Әлі ана Дөңгелек сияқты ғой. Дөңгелек. Ол Ол ма? басқа жоқ. Ішінде жоқ па? Жоқ. Нұржігіт кіріп кетеді енді ананың ішіне. Ақмош, Ақмош, Ақмош сыйып кететін сияқты. Кіріп кетсе, Ақмош. Тағы мынандай ойыншық бар. Телевизорде де мультик болып жатыр екен, иә? Сара, салаттар істеп жатыр. Аха, мынау боулинг қой. Боулинг. А, боулинг. О. Ақмош бірыңғай машинамен ойнайтын сияқты, иә? Машинаны ұнатады, иә? Бірыңғай. Бұл кірпіштер мынандай ақ цветке боялған. Өрген, иә, бүйтіп өрген ба? Мына жақта бізде жасыл диван. Аха. Мына жақта бізде балкон бар. Балкон шашылып жатыр ғой. Иә, жинамағанбыз. Кілем әдемі екен, кілем. Микки Маустың суреті, мынау мысық, ал мынау тышқан. Бұл жерде интерком, иә. Мынау бақша. Қуып бара жатыр ма анау? Иә. Иә. А, Мына жақта телевизорде «Буба» деген мультик көреді. Телевизор үлкен екен, сендердің телевизорлерің. Иә, Ютубта қосылады, кәдімгі каналдарда қосылады. Пока де, кеттік, кеттік, пока, а, пока де. Алды.